Отандық тақырыпқа жазған әндеріңіз, Құдайға шүкір, баршылық, соның ішінде атамекеніңіздің өзі бір орны бөлек, айрықша әннің бір емес, бірегей деуге болады. Тіпті 40 жылдан аса уақыт өтсе де, міне әлі күнге дейін халықтың аузынан, халықтың жүрегінен кетпейтін үлкен орын алған әннің біреуі. Осы әніңізді жазғанда менің білуімше, бірінші өлеңінен бұрын әуені дүниеге бірінші келген сияқты. Отан, туған жер туралы әндерсінде де менде баршылық, өзіңіз айтып кеткен ауылым менім болсын, күндидары Қазақстан болсын, бұрынырақ жазылған. Иә, не болмаса жасай бер Қазақ, Қазақстаным, енді толып жатқан әндер болды. Ал енді мына әнді Қазақ СССР-ның 50 жылдығы жақындап қалды, ол кезде Қазақ СССР. Соған үлкен бір толғаныста жүрдім. Шіркін-ай, осы атамекенімді жырлайтын бір ән шығарсам деп қатты толғанып жүрдім. Көз алдыма туған жеріңді, болған ауылдарыңда, аралаған елдеріңді, облыстарыңда бәрі-бәрі ойыма келді. Ойыма келді. Оның үстіне жаңағы шетелде болып жүрген кездердегі сәттерім, елді сағынып, соның барлығы жинақталып келіп, бір әуен шықты. Сосын бұны кімге беру керек? Әкімді таңдау да оңай емес, білесіз. Содан Қадыр аға есіме түсті, Қадыр ағаны тауып алдым. Сосын айттым, осындай әніңізбен осындай бір ән туып еді. Сөзін сіз жазсаңыз, сізге келетін сияқты. Деп, ойшылдыңыз бәрі енді осын үшін. Сонымен ойнап бердім. Ол кісі көп соған жоқ, текісі дайын келді. Келіп салсам деп, жасыл жайлау түкті күлініп кетіп алды. Сон жаңа ең бірінші рет Қазақстанның 50 жылдығында бұрын Ленин сарайы дейді, қазір өзіміздің республикалық сарайымыз. Сонда үлкен бір мемлекет төңірегі көлеміндегі, деңгейіндегі концерт болды. Соған ілігіп осы әнді алғашқы рет айттым. Жасыл жайлау көпті күлем, көп күлем, көп күлемде көп аунайма, көп күлем. Маңдайымнан сыйпап өткен самалды, қазағымнан алақан ау деп білем. Қайда берсем атамекен, көкейіңде жатады екен. Күннің өзі ұясына қимай оңай батады екен. Жасыл жайлау көпті күлем, көп күлем, көп күлемге көп аунайма, көп күлем. Күннің нұрын айдың әппақ сәулесі, қазағымнан махаббат ау деп білем.